Сәлем достар, сіздермен BI Academy және мен Тоқтамұрат Давлат. Біз өткен сабақта PHP тіліндегі массивтер туралы айттық. Бүгінгі сабақта біз PHP тіліндегі функциялар туралы айтатын боламыз. Программамызға кіреміз. Жалпы функция дегеніміз не? Функция белгілі бір операциялар тобын атқаратын программа блогы. Функцияға мәліметтер береміз де, одан белгілі бір нәтижелер аламыз. Функцияның ішкі әрекеті программаның басқа бөліктеріне қатыссыз орындалады. Функцияны function сөзі арқылы шақыратын боламыз. Мысалы, function. Кейін бізде функцияның аты жазылады. Мысалы, value болсын. Жақша ашамыз. Және фигурный жақша ашамыз. Ішіне echo экранға шығару керек. Мысалы, hello world. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. Ештеңе шыққан жоқ. Неге? Бізде фигурный жақшадан кейін функцияның аты обязательно жазылу керек. Value. Енді сақтаймыз, тексеріп көреміз. Hello world шықты. Тағы бір мысал қарастыратын болсақ, function функцияның атын жазамыз. Мысалы, info болсын. Жақша ашамыз. Бізде жақшаның ішіне аргументтер жазылады. Мысалы, кез келген аргумент жазатын болсақ, мысалы, word болсын. Фигурный жақша ашамыз. Echo экранға шығару керек. Аргументті жазамыз. Функцияның аты жазылады. Info. Жақша ашамыз. Ішіне, мысалы, кез келген нәрсе жаза берсек те болады. Мысалы, hello болсын. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. Hello сөз шықты. Дәл сондай астына қосып кете берсек болады. Мысалы, info. Мысалы, 56 болсын. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. 56. Тағы бір мысал. 8,5 болсын. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. 8,5. Нәтиже шықты. Тағы бір мысал қарастыратын болсақ. Function. Функцияның аты мысалы мәз болсын. Жақша ашамыз. Ішіне екі аргумент те жаза берсек болады. Мысалы, A болсын және B болсын. Фигурный жақша. Мысалы, осы екі аргументті қосуға болады. A плюс B. Экранға шығару керек. Бізде аргумент және BR. Функцияның аты жазылады. Мәз және жақша ішіне мысалы кез келген сан жаза береміз. 4 және 5. Сақтаймыз. Мысалы бізде 4-ке 5 қосқанда 9 шығу керек. 9. Тағы бір мысал келтіретін болсақ, мәз 58 және 71 болсын. Сақтаймыз. Екеуін қосыңыз 129. Бұл бізде екі аргументтен тұратын функция болып табылады. Тағы бір мысал қарастыратын болсақ, function. Функцияның аты, мысалы, sum болсын. X және Y болсын. Фигурный жақша ашамыз. Мысалы, екі санның көбейтіндісін шығаратын формуланы жазсақ. Z тең X көбейту Y. Енді return операторы арқылы экранға шығаратын боламыз. Return бізде Z. Енді сыртына echo sum
Мысалы 5 және 6 болсын. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. Вот 30 нәтиже шықты. Так, енді бұны жайдан жай 30 деп емес, мысалы бұны әдемілеп жазсақ та болады. Мысалы эко. Так, тырнақша ашамыз. Мысалы 5 көбейту 6 тең. Так, точка, сум, жақша ішінде 5 және 6. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. Вот 5 көбейту 6 30-ға тең деп әдемілеп жазсақ та болады. Тағы бір мысал қарастыратын болсақ, мысалы бізге Цельсий градуста бір температура берілетін болсын, оны біз кельвинге және фаренгейтке айналдыруымыз керек. Ол үшін біз жазамыз. Так, function. Функцияның аты мысалы термометр болсын. Жақша ашамыз. Ішіне аргумент жазамыз. Мысалы Цельсий. Және фигурный жақша ашамыз. Так, бізде Kelvin тең болады. Так, Цельсий плюс 273. Фаренгейт тең болады. Жақша ішінде Цельсий минус 32 және көбейтеміз 5 бөлінген 9. Так, температура деген айнымалы ашамыз. Бізде тең болсын. Әдемілеп жазатын болсақ. Так, Цельсий тең болсын. Так, Kelvin тең болады. Фаренгейт. Так, return операторы арқылы шығаратын болсақ. Бізде температура. Так, енді фигурный жақшаның сыртына температура тең болады. Так, термометр. Жақша ашамыз және экранға шығару керек температураны. Вот. Бізде функцияның ішіндегі температура мен функцияның сыртына температура бір-біріне қатысы жоқ. Сол үшін бірдей етіп ала бердім. Так, мысалы термометрге 7 градус беретін болсақ, сақтаймыз, тексеріп көреміз. Вот. Цельсий 7 градуста 280 кельвинге тең, фаренгейтте минус 13,8-ге тең. Дәл сондай басқа мәндерді беріп көре берсек болады. Мысалы 27 градус болсын. 27 Цельсий 300 кельвинге тең, фаренгейтте минус 2,7-ге тең. Жалпы бүгінге осы. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.